Мәселе қазіргі таңда бұйрық ретінде енді енгізіледі министрлікке. Жеке өзімнің министр ретіндегі позициям, менің ойымша, бір директорге бір мерзімі 2 жыл болуы қажет. 2 жыл дегенде 2 оқу жылы болуы қажет. Сонымен қатар, егер оның нәтижесі жақсы болып жатса, білім сапасы мектебінде жақсарып жатса, бұдан бөлек балаларының жаңағы нәтижелері жақсы болып жатса, қауіпсіздік мәселесі, мұғалімдерінің біліктілігі мәселесі кәдімгі жолға қойылып жатса, онда мектептің директоріне тағы да бір мәрте бір мерзім беруге болады. Сонымен ол 4 жылға тағайындалу қажет деп санаймыз. Бүгінгі таңдағы енгізілетін өзгеріс осылай болады. Бірақ бұған қатысты мен сіздердің де пікірлеріңізді білгім келеді. Бүгінгі таңда мен көптеген ұстаздар тарапынан директорлердің озбырлығына байланысты біраз шағымдар келіп түседі. Директор ол білім сапасын, оқу процесін ұйымдастырушы ғана. Бірақ ол өзі де жақсы білікті ұстаз болуы қажет. Сондықтан бұл талаптарды біз жалпы қоғамның мәдениеті ретінде енгізуіміз қажет.